Қайырлы кеш құрметті көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратұлы, сурдо аудармада Жангүл Жүнісова. Бүгін көретіндеріңіз. Қарағайлыда тағы бір қазандық іске қосылды. Шағын ауданда жылудың азаюына қатысты тексеру жұмыстары жүргізілді. Мерзімді әскери қызметшілерге заңгерлік көмек көрсетіледі. Әрбір өтініш білдірген сарбаз тегін кеңес және құқықтық көмек ала алады. Абай облысында интернет алаяқтық көбейген. Бүгінде осында 211 дерек тіркелген. Бір қатар проблемалық энергетикалық нысандар мемлекет меншігіне қайтарылуы мүмкін. Үкімет пен бас прокуратура осы мәселені пысықтап жатыр. Жалпы бұл тақырып 24 қарашада экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның отырысында қаралған. Осы уақытқа дейін телекоммуникация, теміржол инфрақұрылымы және экология саласындағы 10 ірі компанияның акциялар пакеті мемлекет меншігіне қайтарылды. Тау-кен өнеркәсібі саласындағы 142 кірме темір жолдар мен активтері бар 28 компанияның қатысу үлесі де қайтарылуы сатысында. Тағы 20 нысан бойынша пысықтау жұмыстары жүріп жатыр. Оның ішінде бір қатар жылу энергия орталықтары, мұнай газ және темір жол секторы, логистика мен машина жасау активтері бар. Семей қаласындағы шағын аудан тұрғындарының шағымынан кейін үйлерді жылыту үшін тағы бір қазандық іске қосылды. Шағын ауданда жылудың азаюына қатысты тексеру жұмыстары жүргізілді. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатовтың айтуынша, соңғы 2 күнде Қарағайлы шағын ауданындағы тұрғындардан жылу жүйесі туралы арыз шағымдар түскен. Бұл ретте Жылу Коммунэнерго мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны мамандары үйдің құрылысын жүргізген мердігер компаниямен бірлесіп, жылу жүйесін тексеру бойынша жұмыстар жүргізген. Қарағайлыдағы нөмірі 42 А үйдің жылуын тексеру кезінде жертөледегі 2 жылу алмастырғыштың тек біреуі жұмыс істеп тұрғандығын анықтаған. Жылу жүйесін қалыпқа келтіру үшін істен шыққан 2 жылу алмастырғыш қайта қосылған. Сонымен қатар Жылу Коммунэнерго мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны үйлерді жылыту үшін қосымша тағы бір қазандықты іске қосқан. Қала тұрғындары қоғамдық көліктің жұмысына тағы да шағымдануда. Бұл жолы семейліктер автобустардың кез келген уақытта желден шығып кететінін айтуда. Тілшіміз тарқатсын. Аязды күндері қала тұрғындары межелі жерге жете алмай әлек болды. Себебі автобустар жетіспейді. Ал олардың кейбірі уақытынан бұрын желіден шығып кетеді. Мұны пайдаланған такси қызметтері бағаны шарықтатып жібереді. Осыған байланысты семейліктер қалалық және облыстық әкімдікпен жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің парақшаларын белгілеп, әлеуметтік желілерге тағы да шағымдарын жаза бастады. Өздеріңіз білетіндей, біздің қаламызда 3 тасымалдаушы компания бар. Әкімдік тарапынан оларға күннің аяздығына байланысты линиядан шықпауға тапсырмалар берілді. Бірақ өздеріңіз білесіздер, біздің қаладағы автобустардың басым бөлігі өте ескі. Тіпті олар 10 жыл, 15 жыл жолда жүргендіктен олар қазір маршруттардан шығып жатыр. Бүгінгі таңда біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға тұрғындар тарапынан өте көп шағымдар келіп жатыр. Осы автобустың желіде өте жүруіне байланысты қала әкімдігі қаладағы 3 тасымалдаушы компанияға олардың жұмыстарды уақытында және кешке сағат 5-тен кейінде жұмыс істеуге тапсырмалар берілді. Қазір сол төңірегінде жұмыстар атқарылып жатыр. Сонымен қатар біздің түсірілім тобы қаладағы автобустардың мәселесі қашан шешілетінін білу үшін жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөліміне барды. Белгілі болғандай, олар қоғамдық көлік мәселесі жөнінде семейліктермен кездесу ұйымдастырмақ ниетте екен. Бұл проекту адал көмек. Адал көмек жобасы бойынша бөлім автобустардың жетіспеушілігіне байланысты мәселелерді түсіндіру үшін қала тұрғындарымен кездесу өткізеді. Сондай азаматтардың жекелеген санаттарының жеңілдікпен жол жүруіне қатысты мәселелер түсіндіріледі. Бұл кездесу 7 желтоқсан күні нөмірі 17 мектепте сағат 3-те өтеді. Біздің телеарна қоғамдық көлікке қатысты мәселені бақылауда ұстайтын болады. Тұрғындармен кездесудің қорытындысын жаңалықтарымыздың кезекті шығарылымында көрсететін боламыз. Шығыл Сұлтан Махмудова, Рүстем Қайратұлы, Ботагөз Дандыбаева, Данияр Айдарбеков, Семей телеарнасы.
Аманат партиясының саяси менеджмент академиясында жас саясаткер мектебі ашылды. Жоба жастардың жаңа буынын қалыптастыруға бағытталған. Оған алдын ала еліміздің әр өңірінен өзіндік пікірмен пайымы бар 50 жас іріктелген. Қатысушылар үшін көпшілік алдында сөз сөйлеу, саяси коммуникация, жобаны басқару, көшбасшылық қасиетті қалыптастыру курстар бойынша 5 күндік дәріс ұйымдастырылған. Сондай Қазақстанның қазіргі саяси құрылымы туралы дәрістер оқылады. Жоба аясында жастар елімізге белгілі саясаттанушылар мен халық қалаулыларымен кездеседі. Олар ел ісіне ерте жастан араласып, мемлекеттік басқару жүйесінде де қызмет ете алады. Аманат партиясының хатшысы Дәулет Карбектің айтуынша, мұндай тәжірибе дамыған мемлекеттерде оң нәтиже берген. Жас саясаткерлер мектебінің негізгі мақсаты бұл біздің елге, жерге, жалпы халыққа қызмет ететін жастардың жаңа буын қалыптастыру. Абай атамыз айтады, оның жақсы адамның адам болып қалыптасуына оның ортасы, ата-анасы, достары, сосын ұстазы әсер етеді деп айтады. Сондықтан да бізге әрбір адамның, әрбір жастың осы мемлекет ісіне, ел ісіне араласқаны өте қатты қажет. Еліміздегі жылу, сумен қамту және су бұру желілерінің тозуы 53% құрайды деп хабарлайды Қазақпарат. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметінше соңғы 7 жылда тозу деңгейінің жалпы көрсеткіші 13%-ға төмендеген. 2022-2023 жылдардағы жылу маусымы басталғаннан бері елімізде 26 технологиялық ақау орын алған. 2015-2022 жылдар аралығында әртүрлі қаржыландыру көздерінен жылу жүйелерінің құрылысы, қайта құру және жаңғырту жұмыстарына 344 миллиард теңге бөлінген. Нәтижесінде 3667 шақырым инженерлік желі салынып, қайта жаңартылған. Осылайша жалпы тозу деңгейі 65%-дан 53%-ға дейін төмендеген. Ағымдағы жылдың соңына дейін бұл көрсеткішті 51%-ға дейін төмендету жоспарланған. Тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамыту тұжырымдамасы шеңберінде 2026 жылға қарай жылу, сумен қамту және су бұру желілерінің тозуының жалпы көрсеткішін 45%-ға дейін азайту көзделіп отыр. Ақпараттық жүйе арқылы қашықтан жасалатын интернет алаяқтықтан төнер қауіп көп. Абай облысы полиция департаментінің мәліметінше, қылмысты көбінесе қаладан тыс жерлерде тұратын адамдар жасайды. Толығырақ сюжетте. Криминалдық полиция басқармасы тұрғындарды интернет алаяқтықтың құрбаны болудан сақтануға шақырады. Олардың мәліметінше, бүгінгі күні орын алған қылмыстық оқиғалардың басым көпшілігі қаладан тыс жерлерде тұратын және республикадан өзге аймақтағы адамдардың әрекетінен орын алуда. Бүгінде Абай облысы бойынша 211 интернет алаяқтық дерегі тіркелген. Само интернет мошенничество бывает разного вида, например, вот. Интернеттегі алаяқтықтың өзі әр түрлі болуы мүмкін. Мысалы, сайттар, жарнамалар арқылы немесе тауарлар мен заттарды сатып алу кезінде осындай қылмыс орын алуы мүмкін. Сондай онлайн кредиттерді рәсімдеу бойынша тіркелген фактілер бар. Негізінен бізде мұндай қылмыс түрлері жиі кездеседі. Интернеттегі алаяқтық жайлы мүлде хабар жоқ адамдар, мәселен, зейнеткерлер көбінесе алаяқтардың құрбаны болып жатады. Сондай қазіргі таңда халық жиі қолданатын сату-сатып алу бағдарламаларында жұмыс жасау арқылы алаяқтыққа ұрынып қалу дерегі де жиі тіркелген. Осы ретте психолог маманмен тілдестік. Оның айтуынша, интернет алаяқтықпен айналысатын адамды ажырату қиынға түседі екен. Себебі олар адамның сеніміне күдік ұялатпайды. Керісінше, әңгімені қысқа қайыруға тырысады. Олардың басты қаруы ол уақыт. Олар әрқашан адамдарды асықтырады. Мысалы, сізге банктен қоңырау шалды делік. Олар сізге сіз туралы ақпарат алынды, тезірек жеке деректеріңізді беруіңіз керек деп айтуы мүмкін. Мұның барлығы сіз туралы жеке ақпаратқа ие болу үшін жасалады. Мұндай кезде сіз мән бермейсіз, тексермеуіңіз мүмкін. Егер сіз манипуляцияға тап болсаңыз, онда сіз эмоцияға ерік бермеуіңіз керек. Сізге хабарласқан адам алаяқ болуы мүмкін деп күдіктенсеңіз, оған қарсы сұрақтар қойыңыз. Криминалдық полиция қызметкерлері аталған қылмыс түрлері бойынша шағымдар болған жағдайда 102 байланыс нөміріне хабарласу керектігін айтады. Неғұрлым ерте шағым берген жөн. Бұл алаяқты анықтауда маңызды рөл атқарады. В первую очередь, конечно, обратиться в полицию. Ең алдымен әрине полицияға хабарласыңыз. Бұл дерек бойынша іс қозғалады. Өтініштен кейін қызметкерлер белгіленген кестеге сәйкес әрекет етеді. Яғни осы іске қатысы барларды анықтауға көшеді. Қылмыстық іс қозғалғаннан кейін өтініштер жіберіледі. Ақша аударылған шотты анықтау бойынша екінші деңгейдегі банктермен хабарласады. Осы шоттардың иелері анықталып, сол бойынша тергеу әрекеті жүргізіледі.
Полиция қызметкерлері түрлі платформаларды пайдалану барысында жеке дербес құпияларыңызды сақтауда мұқият болу керектігін ескертеді. Бұл ретте олар интернет алаяқтықтың алдын алу үшін ақпараттандыру жұмыстарын үздіксіз жүргізуде. Рүстем Қайратұлы, Диана Төлеу, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Қазақстанда жыл басынан бері тауық етінің бағасы 28%-ға қымбаттаған деп хабарлайды Қазақпарат. Биыл қаңтар-қазан аралығында Қазақстанда 93 мың тонна жаңа немесе салқындатылған құс еті өндірілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3,5%-ға артық. Ал мұздатылған құс етінің өндірісі 109 мың тоннаны құрайды. Өткен жылмен салыстырсақ 1,7%-ға жоғары. 2021 жылы елімізде 112 мың тонна салқындатылған және 127 мың тонна мұздатылған құс еті өндірілді. Демек салқындатылған құс еті 20,5%-ға, ал мұздатылған құс еті 13,8%-ға артық. Биыл қаңтар-тамыз айының қорытындысы бойынша жергілікті компаниялар құс еті мен азық-түлік өнімдеріне сұранысты 67,2%-ға қамтамасыз етті. Ішкі нарықта құс еті және құс еті өнімдерін сату 4,3%-ға өсті. Биыл қазан айының қорытындысы бойынша Қазақстанда тауық еті 27,9%-ға қымбаттады. Тауық еті бағасының қымбаттауы әсіресе Абай облысында байқалды. Бір жылда 52,3%-ға өскен. Сонымен қатар Шымкент қаласында және Шығыс Қазақстан облысында қымбаттаған. Ең арзан тауық еті Орал қаласында. Азерка ауылында қаңғыбас иттер қаптап кеткен, тіпті балаларға шаба бастаған көрінеді. Қараусыз жүрген жануарлардың зардабын тартып отырмыз деген тұрғындар арнамызға хабарласты. Айтуларынша, қазір балалар қаңғыбас иттерден қорқып, мектепке бара алмай отырған көрінеді. Азерка ауыл тұрғындары қараусыз жүрген иттерге шара қолдану туралы 2 ай бұрын жергілікті әкімдікке айтқан, дегенмен ешқандай нәтиже болмаған. Қаңғыған иттер тіпті балаларға да шаба бастаған. 5-ші сынып оқушысы Кәусар Қабдоллаға мектептен қайтар жолда үйірімен жүрген иттер тап берген. Сәтін салғанда кішкентай қыз ауыр жарақат алмай құтылған. Мен артынан қосымшадан барысқанда артынан ит қойды. Қолбағымды жұлып алып, кішкене сырған қалдырды. Мен 5-ші сынып оқитын қызымның ит қуыпты, қолынан қолғабынан жұлыпты. Құтсыз өтпеген қолғабынан батпай қалыпты. Қызым үйге жылап келді. Ит мәселесі қозғаған бірнеше ай болды бізде Азерка ауылында. Бір шара қолдану керек. Балаларымызға қатты алаңдаймыз. Екі баламен отырғандықтан мен үйден шыға алмаймын. Балалар өздері барып, өздері келеді. Сондықтан мен сұрайтыным бір шара қолданса екен ит жайлы мәселеге. Қаңғыбас иттер қорадағы төрт түлік малға да тыным бермейтін көрінеді. Тұрғындар аш жүрген иттер ауылдағы балаларды жазым қалама деп алаңдайды. Міне мына ешкі біздің өткенде ит қауып алған ешкі өзі әрі жүреді. Орны енді жазылып келе жатыр. Яғни бұны қауып алған иттер өте аш, малға шапқан ит, ертең адамға да, балаға да шабуы мүмкін. Біздің ауылда, мектептің маңында бос, қаңғы, баштан аш жүрген иттер өте көп. Ертең балаға, баланы қауып, талап алып жатса, кім кінәлі болады? Балаларға өте обал, күн аязда өздері әрі жүргенде қар домбылап. Ертең иттен олар қаша алмай қалуы мүмкін. Сол кезде ит баланы қауып алып жатса, кім жауап береді? Біз сол ертеңгі балаларға алаңдаймыз. Жалпы биыл жыл басынан бері қала бойынша 6 мыңнан астам ит пен мысық ауланған. Заң бойынша олар уақытша ұстау орнына 5 күнге қамалады. Азерка ауылдық округі бойынша қаңғыбас иттер мәселесі бүгінде бар. Қазіргі айтатын болсақ, көшеде жүрген иттердің көпшілігі қаңғыбас иттер ұрсана алмайды, олардың иелері бар. Өкінішке қарай біздің тұрғындарымыз иттерін босатып жібереді. Олар балалармен еріп мектепке барады. Учаскелік инспектор тарапынан, біздің тарапымыздан түсіндіру жұмыстары үнемі жүргізіліп отырады. Айыппұлдар салынды. Қаладан ит аулау бригадасын үнемі шақырып отырамыз. Қазір олар да тұрғындардан жалғанша түрде өтініш түскен кезде ғана келеді. Бүгін ғана міне ит аулау бригадасы келіп 9 итті алып әкетті.
Әкімдікпен жауапты сала өкілдері барлық тиісті шараларды қабылдап жатқандарын айтты. Бір анығы, жауаптылардың сылбыр жұмысынан балалар зардап шекпеуі тиіс. Біз бұл мәселені назарымызда ұстайтын боламыз. Рүстем Қайратұлы, Семей телеарнасы. Қандастарымызға 10 жылдық жеңілдетілген виза рәсімдеп Қазақстанда өз кәсібін жүргізуге мүмкіндік беріледі. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова айтты. Министрдің атап өтуінше Ашық Қазақстан 500 атты көші-қон саясатының жаңа тұжырымдамасының 4-ші бағыты этникалық көші-қонды реттейді. Бұл бағытта негізгі екі мәселе бар. Біріншісі шетелде тұратын этникалық қазақтардың әлеуетін пайдалану, осы мақсатта ата жолы картасын енгізу ұсынылады. Бұл құжат жоғары деңгейдегі кәсіби маман мен өздері тұратын елдерде табысты бизнес кейстерді іске асырған және оларды Қазақстанда жүзеге асыруға ықыласты қазақтарға берілетін болады. Мұндай азаматтар 10 жылдық жеңілдетілген виза рәсімдеп Қазақстанда өз кәсібін жүргізуге мүмкіндік алады. Екінші елге келетін қандастардың көші-қонын реттеу тетіктерін жетілдіру, яғни еліміздегі демографиялық және экономикалық үдерістерді ескере отырып, құжаттарды рәсімдеудің алғашқы кезеңінде қандастарды еңбек күші тапшы өңірлерге қоныстануға қосымша ынталандыру ұсынылады. Абай гарнизонының әскери полиция қызметкерлері қарулы күштер қатарын жақында толықтырған мерзімді қызметтегі әскери қызметшілермен кездесті. Кездесу жас сарбаз алдын алу айлығы аясында өтті. Жиында сарбаздарға Қазақстан Республикасының банктері және банк қызметі туралы Қазақстан Республикасының заңы, өтініш беру тәртібі және банктерден несие бойынша берешегі барларға оны кейінге қалдыру ережесі түсіндірілді. Өз кезегінде әскерге шақырылушылар әскери полиция органдарының өкілдеріне сұрақтар қойып, оларға тиісті жауап алды. Белгілі болғандай, қазіргі уақытта басым көпшілігінің банктерде несиелері бар. Осыған байланысты алдын алу шарасының негізгі мақсаты мерзімді қызметтегі әскери қызметшілердің нақты әскери қызметті өткеру кезеңінде кредиттік демалыс алу үшін заң тұрғысынан көмек көрсету. Осы Абай гарнизонындағы шақырылған әскери қызметшілерге олардың банктік несиелері бойынша, қарыздары бойынша сол сұрақтар бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Яғни осы біздегі Қазақстан Республикасының банктік және несие уақытша тоқтату туралы заңы бойынша оларға осы қызмет өткеру мерзімінде банктік қарыздарын уақытша тоқтату іс-шаралары жүргізілді. Яғни оларға заңдық көзқараспен ол түсіндірілді. Кездесу соңында әскери қызметшілерге әскери полиция органдарының сенім телефондары берілді. Ол бойынша әрбір өтініш білдірген сарбаз тегін кеңес және құқықтық көмек ала алады. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында Қазақстан мектептерінде трансформер парталар пайда болады. Бұл туралы үкімет отырысында премьер-министр Алихан Смайлов айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Оқушыларға ыңғайлы болу үшін трансформер парталар мен ауызсу фонтандары қойылады. Әр қабатта оқушыларға арналған тынығу алаңдары болады. 2023-2025 жылдары елімізде 401 мектеп салу жоспарланып отыр. Жобаны іске асыруға республикалық бюджеттен 2,6 триллион теңге бөлінбек. Өңір әкімдері жыл соңына дейін жер учаскелерін бөліп, инженерлік коммуникацияларды жүргізу мәселесін мұқият ойластыруы қажет. Жобаны іске асыру балалардың жақсы білім алу үшін қажетті жағдай жасауға мүмкіндік береді. Премьер-министрдің айтуынша, оқу ағарту министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен және әкімдермен бірлесіп, жобадағы іс-шаралардың уақытылы орындалуын қамтамасыз ету керек. Қатты аяз салдарынан Абай облысындағы мектептерде 1-ден 11-ші сыныптарда сабақ қашықтан оқыту форматына көшірілді. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің қашықтан оқыту туралы бұйрығына сәйкес бастауыш, орта және жоғары сынып оқушыларына сабақтардың регламенті белгіленген. Осыған дейін пандемия уақытында бұл форматқа бейімделген мектептер бүгінде онлайн түрде сабақ өткізудің еш қиындық тудырып отырмағанын айтуда. Солардың бірі қаламыздағы жалпы орта білім беретін нөмірі 10-ші мектеп. Ұстаздардың айтуынша, оқу орны қажетті техника және интернетпен толықтай жабдықталған. Онлайн түрде сабақ жүргізуге барлық жағдай жасалған. Арнайы білім беру платформаларында педагогпен де өз бетінше де білім алуға жеткілікті материалдар ұсынылған. Оқушылардың сабаққа қатысуы да толыққанды.
Birinci 11-ci sınıftın okuşları karşıdan okutuğa köşürüldü. Jumıs ştatlı rejimde jürüp jatır. Ustazlarımız özlerinin arnayı koyulgan sabah kestesi boyunca sabahların berip jatır. Birinci 4-ci sınıf okuşları üçün 20 minuttuk oku. 5-ci 8-ci sınıftar üçün 25 minuttuk oku. 19-ci 11-ci sınıf okuşları üçün 30 minuttuk oku karşıdan ıymdastırlat. Her sabahtın arasında 10 minuttuk üzülüsümüz var. Şöyle bizde de mektepte мұғалімдердің онлайн сабақ жүргізуіне мүмкіндік жасалған, яғни ноутбуктармен, интернетпен қамтамасыз етілген. Балалардың сабаққа қатысуы өте жақсы. Және де біз қосымша қашықтан оқытуға арналған күнделік кезі өзіміздің күнделікті қолданатын және де BilimLand онлайн мектеп сияқты платформаларда тапсырмалар беріп, сонда интерактивті балалар тапсырмалар орындайды. Және соңғы ақпарат ауа райының қолайсыздығына байланысты бүгін 1-ші және 2-ші ауысымдағы 1-ші 11-ші сынып оқушылары мен 1-ші 2-ші курс студенттері үшін сабақ қашықтан оқытылды. Синоптиктердің болжамынша 29-ші 30-ші қарашада елдің шығыс аймақтарында аяз сақталады деп күтілуде. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осы. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Аман сау болыңыздар.